Алматыда масканы дұрыс тақпағандарға айыппұл салынып жатыр. Яғни бұрынғыдай бетперде тағып алып, бірақ екке түсіріп қоюға болмайды. Қалалық мемлекеттік бас санитар дәрігердің 5-ші шілдедегі жаңартылған соңғы қаулысына сәйкес, маска тағуға бақылау күшейтіліп, тәртіп қатаңдатылды. Әуезов ауданынан карантин ережелерінің сақталған-сақталмағанын тексеруге шыққан мобильді топ, халық көп шоғырланатын жерлерге барып, ереже бұзғандардан түсініктеме алып, әкімшілік жаза қолданды. Күшейтілген карантин тәртібін қадағалау үшін Әуезов ауданының мониторингтік тобы алдымен ірі сауда орнындағы дүкендердің біріне бас сұқты. Мұнда кіреберісте келушілердің дене қызуы тексеріледі. Оларға арақашықтықты сақтау туралы ескерту айтылады. Ал бетпердені дұрыс тақпай, оны иекке іле салатындарға бұдан былай тәртіп күшейтіледі. Есть правила по ношению средств индивидуальной защиты. Вот вы сейчас снова с нами разговариваете, у вас маска должна плотно прилегать к носу, закрывать. Әуезов ауданының халыққа қызмет көрсету орталығына тексеріспен келген мониторингтік топ мұндағы халықтың қаншалықты карантин ережелерін ұстанып жүргенін байқады. Ал сақтық шараларының қазіргі кезде бұрынғыдан да қатаңдатылғанына күшейтілгеніне байланысты, мұндағы тіпті бетпердені дұрыс кимеген жандарға тек қана ескерту айтылған жоқ бұрынғыдай. Олардан қазір түсініктеме талап етілді. Халыққа қызмет көрсету орталығында бір адамға айыппұл салынды. Жеке тұлғаға қатысты тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының қызметкерлері хаттама толтырып, әкімшілік жазаға тартты. Жалпы карантин шараларын жүргізу кезінде басқарма мамандары мен санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды бұзу бойынша 48 хаттама толтырылыпты. Олардың 14-ті маска режимін бұзғандарға қатысты. Бүгін халыққа қызмет көрсету орталығына барған кезде бір әйел бетпердесін дұрыс тақпаған. Бетпердесін түсіріп отырды. Сол үшін айыппұл салынып, бізге түсініктемесін жазып берді. 8-ші ықшам ауданында спорттық алаңда жұмыстар жүргізіп отырмыз. Сайран өзенінде күнделікті мониторинг жасалып жатыр. Одан шығып, арнайы жасақталған топ қоғамдық көліктегілерді тексеруге кірісті. Мұнда да көпшіліктің маска тағу режиміне немқұрайлы қарайтындығы байқалды. Сақтық шараларын сақтамағандарға ескерту айтылып, хаттама жазылды. Нарушение масочного режима. Бетперде кимегендер әсіресе қоғамдық көлікте көп кездеседі. 80%. Дәрхана мен дүкендерге де маска тақпай кіретіндер бар. Оларға әкімшілік жауапкершілікті бұзған үшін 425-ші баптың 1-ші тармағы бойынша айыппұл тағылды. Бұл шаралардың барлығы Алматыда коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу мақсатында жасалуда. Бұдан бөлек карантин ережелерінің күшейтілуіне байланысты Бостандық ауданында орналасқан саябақтар мен скверлерде халықтың арақашықтықты сақтауы үшін арнайы дөңгелек сызылған. Мұндай белгілер тұңғыш президент оңтүстік және достық саябағына белгіленген. Сая Меңдеке, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы.